Сәлеметсіздер ме, құрметті оқырмандар! Қостанай облыстық ғылыми әмбебап кітапханасының абонементтер бөлімі назарларыңызға Қазақтың ақиық ақыны, аудармашы, Қазақстан мемлекеттік сыйлығының лауреаты Мұқағали Мақатаевтың 90 жылдығына арналған «Жұртына жыр арнады жүрек жарды» атты бейне оқылымды ұсынып отырмыз. Мұқағали Мақатаев 1931 жылы 9 ақпанда Алматы облысы Райымбек ауданы Қарасаз ауылында дүниеге келген. Ақынның шығармашылығы «Қырманға, қойшы бала әкітай» атты өлеңдерінен бастау алған. Оның шығармалары көптеген газет журналдарда жарияланған. Өлеңдері 1951 жылы жарық көрген «Жастар жыры» атты жинағында басылды. Фариза апамыз айтқандай, Мұқағали Мақатаев қазақ тарихындағы ең оқырманы көп, қазақ халқының басты жанашыры болған суреткер. Ол ең алдымен ақын, қазақ жырының құдіреті. Осы шарамызға ақынның өлеңдерін сүйіп оқитын студенттер мен оқушылар қатысқалы отыр. Ендеше, бейне оқылымызды бастайық. Мұқағали Мақатаев, өмір деген не десем? Өмір деген не десем, өмір деген осы ма? Үрейлендің неге сен, үрікпе жаным, шошыма. Өзіңе өзің жүк артып, өмір деген тер төгу. Бір нәрсеге құмартып, бір нәрседен жиіркену. Біреулерді алдау да, біреулерден алдану. Қор боп өтпей жалғанда, қолдан келсе жан бағу. Кейде шалқып шаруам, кейде қашып берекем. Өмір деген жанымау, өзім екем, мен екем. Мұқағали Мақатаев, не айтам саған жанымай? Не айтам саған жанымай, не айтам саған? Кете бердім жолменен шайтан салған. Қолда барды алтынның қадыры жоқ, қиын екен қосылып қайтан саған. Сен қалдың қадіріме жетпей менің, шын берілсен қара үзіп кетпей дедім. Сол сәттен көз алдыма қалғаны тек, үстінде желбіреген көк көйлегім. Соны менен сен де кеттім, мен де кеттім. Айран асыр көңілді жөндемек кім? Кімді сүйсен оны сүй бақытты бол, бірақ мен сүйгенін сен демекті. Мұқағали Мақатаев, үш бақытым. Ең бірінші бақытым халқым менің, соған берем ойымның алтын кенін. Ол бар болса, мен бармын, қор болмаймын, қымбатырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым тілім менің. Тас жүректі тіліммен тілім дедім. Кей-кейде дүниеден түнілсемде, қасиетті тілімнен түнілмедім. Бақытым бар үшінші отан деген. Құдай деген кім десе отан дерем. Оты сөнген жалғанда жан барсын ба? Ойланбай-ақ келдағы отал менен. Түтін түтсе өз өрбі көгере бер. Немерелер көбейсін, шөберелер. Жадында ұста, жақсылық күтпегейсін. От емес, оқ сұрасын менен егер. Үш бірдей бақытым бар алақанда, мені мұндай бақытты жаратар ма? Үш күн нұрын төгеді аспанымнан. Атырау, Алтай, Арқа, Алатау. Мұқағали Мақатаев әліппе бар кітапқа бас болғаны. Әліппе ғалым ағасы әліппеден басталған даналықтың данасы. Мектебін мынау қыласың, осында 10 жыл тұрасың. Тардай болып кіресің, таудай болып шығасың. Бабаларым, рахмет сендерге. Мұқағали Мақатаев. Бабаларым, рахмет сендерге. Бабаларым, болмасын деп көркеуде, қобызыңмен қосып әнмен тіл бердің, өмірге мен мылқау болып енгенде. Бабаларым, рахмет сендерге. Жыраулардың жазбай кеткен жырларын, арулардың айтпай кеткен сырларын, қорқытыңның қорқынышты мұңзарын, қобызыңның шанағынан
тыңдадым. Құлазыған сенің құла түздерің, не білмеген, не көрмеген ізгенім, жазылмаған тарихымның жолдарын, ауызекі аңызымнан іздедім. Мен білмеймін, басың әлде орнаппақ, шахар салып, жасадың ба жәннатпақ, әлде қалай тасқа түскен таңбана, табынамын тарихымдай ардақтап. Сыр ашпайды сенің құла түздерің, сыр ашпайды тау тастағы іздерің, сенің бүкіл болмысыңның тағдырын, домбыраның пернесінен іздедім. Іздедім де, сәттерім де түңілген, тастап кеткен аңызыңа жүгінгем, жүгінгем де қайта туған тірілгем. Тарихымды жазудамын бүгін мен, бабаларым сенің ана тіліңмен. Менің мына қайта туған күнімде сөйле оркестр дүрілде бір дүрілде, сөйле Моцарт менің ана тілімде, сөйле Данте менің ана тілімде. Жетінші әсініп оқушысы Жанболат қызы Назерке. Бүгін менің туған күнім, ой бәле-ай, мына адамдар неге жатыр тойламай? Банкет жасап берер едім өзім-ақ, тәңірдің бір жаратпай-ақ қойғанай. Мына дүние неге жатыр үндемей, алаулатып тойдың шоғын үрлемей, құшақ-құшақ күл шоқтарын лақтырып, мынау шапан, мынау атын міндемей. Мына жұртқа жақпады ма әлденем, бекер өмір сүргенмін бе әлде мен? Халқым, сенің қасиетіңді білем деп босқа өмірім өтті мекен, әуренем. Айтамын деп қуанышың мұныңды, басқа арнаға бұрдым ба әлде мен жұрымды? Мен бәрібір өзіңменен бір болам, өзегіне тепсендегі ұлыңды. Тойланбаса тойланбасың не етейін, той көрмей-ақ, сый көрмей-ақ өтейін. Қаламымды әкелші маған бәйімше, болашаққа арышатып кетейін. Шыда, шыда, шыдай түс, шыда тағы, шыдамдыны мұна өмір ұнатады. Үміттің құлан ек құлатаңы, әйтеуір бір атады, бір атады. Өкінбе, өкпелеме, бүгініңе, өмір өмір болмайды түңілуге. Мәңгі сені жазбаған сүрінуге, қайта тұрып қатын бар жүгіруге. Түсінемін жаныңның ауырғанын, шыдадың ғой шыдай түс дамылдағын, йоктардың тәсілін қабылдағын, басқаларға бас құрып табынғанын. Шыда, шыда, шыдай түс, шыдадағы, шыдамдыны мұна өмір ұнатады. Мұқағали Мақатаев, күндестік құрсын. Қандай рахат, жүрек достар күн достып, ренжу деген білместік, бауырларым-ау бәріміз қиын күн кештік, арамызға біздің қай жақтан келді күндестік. Жүруші едік қой, мұңымыз бірге арманда, армандап жүріп келдік қой осы орманға. Өзімізді ашып қарайға тартандарға, күндестік құрсын жалғанда. Тағдырымызға тамаша күндер тап келіп, отырмыз міне елуге жетпей бақ көріп, күндестік құрсын, күндестік деген жат көріп, тастайық оны нақ ортасынан қақ бөліп. Елдер мен елдер, материктер мен материк достасып жатыр, татулық туын көтеріп, бауырластықтың жалауын бізде көтеріп, жарқын өмірден жауласпай жүріп өтеліп. Қарасаңдаршы, қаншама достан айрылдық, біріміз нағыз, біріміз жалған қайғырдық. Тазалайықшы ынтымақ деген айдынды, қалыпқа түспей тұрғанымызда маймылдық. Ойлаңдар достар, өнерде жарыс болмайды, өрісі жетпей күндестік қылған оңбайды. Өнері жетіп өсе алмай қалсаң сол қайғы, күндес таласқан өнерің өнер болмайды.